Өзектіге өзек болар түйткіл көп. Олардың әрбірін алда тізеріміз. Ал әзірге әңгіменің ауанын атаулы әлеметтік көмек көбіралық. Жаңа жоба биылғы жылдан бастап жүзеге аса бастаған етті. Мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақының бұл түрін кімдер еншілей алады? Оларға қанша қаражат қарастырылған? Жалпы жәрдемақыға жару үшін кімдерге жүгіну керек? Осы тектес сауалдарға бүгін жауап іздейміз. Армысыздар. Жарға құлағы жастыққа тимей, жан таласып жұмыстеп жатқандардың ажырғыдан арылатын кезі жетті. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында ең төменгі жалақыны 28 мыңнан 42 мың теңгеге дейін өсіруді жауаптыларға жүктеген еді. Президент пәрменімен келер жылдан бастап әр түрлі кәсіпорындарда еңбек етіп жатқан 1 миллион 300 мың отандасымыздың айлғақысы 1,5 есеге көбейетін болды. Табыс тұрақты ұлғайғанда ғана отандасымыздың әл-ауқаты жақсара түспек. Бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтін 275 мың қызметкердің еңбекақысы көбейіп, орта есеппен 35%-ға өседі. Осы мақсаттарға 2019-2021 жылдарда республикалық бюджеттен жыл сайын 96 миллиард теңге бөлу керек. Осыған орай енді ең төменгі жалақы ең төменгі күнкөріс шегіне байланысты болмайды. Ең төменгі жалақының жаңа мөлшері бүкіл экономика ауқымындағы еңбекақы өсімінің катализаторына айналады. Саулығы сыр бермесе де, тұрақты қызметке қабылдан алмай сансырап жүрген жандар көп. Мемлекет оларға да қарайласып келеді. Айталық, жыл басынан бері ел бойынша 458 мың отандасымыз екі қолға бір күрек тапқан. Олардың дені тұрақты жұмысқа орналасыпты. Мемлекеттен бөлінген 112 миллиард теңгеге 500 мың адам кәсіби білімдерін шыңдап, даярлық курстарынан өткен. Бұл қарқын келер жылы тіптен үдей түседі. Еңбек бағдарламасы мемлекеттік бағдарлама ретінде қайта бекітіледі. Бағдарламада оның қолданыстағы тетіктерінің тиімділігін арттыру және жаңа шаралармен толықтыру мақсатында кешенді өзгерістер көзделген. Мемлекеттік бағдарламаның негізгі мақсаты еңбек ресурстарының білімін арттыру, жаппай кәсіпкерлікті дамыту және өзін-өзі жұмыспен қамтығандарды, жұмыссыздарды нәтижелі жұмысқа орналастыру. Еңбек еткісі келетін, бірақ қысқа жіпті күрмеуге келтіре алмай жүрген жандарға да Ақжолтай ақпарымыз бар. Мүгедек балаларды қамқорлығын алған, солардың жай күйін күйттеп жүрген, яки тұрмысын тіктей алмай, көп баласын әрең асырап отырған отбасыларға биылғы жылдан бастап жәрдемақы жаңа жүйе бойынша беріле бастады. Оны әуелде айттым, атаулы әлеуметтік көмек дейді. Міне сол көмекке жұмыс істеуге қабілетсіз жандар да қол ұсыза алады. Министрлік осындай топтағы адамдарға шартсыз және шартты негізде қаржылай қолдау көрсетеді. Жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек табысы аз отбасылар үшін қолданыста болған. Үш әлеуметтік төлемдерді біріктірген бірыңғай жәрдемақы. Төлемдердің жаңа түрлерін тағайындау процесі оңтайландырылды. Жаңа шарттарға сәйкес қолданыстағы әлеуметтік жәрдемақыларды алу үшін үш құжат пакетін ұсынудың орнына бір құжат пакетін жинап, халықты жұмыспен қамту орталығына өткізу керек. Атаулы әлеуметтік көмекке мұқтаж жандарға қаржылай қолдау көрсету үшін биыл бюджеттен 41 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражат 1 миллион 600 мың отандасымызға ай сайын беріліп отырады. Осы ретте халық табысының бірте-бірте ұлғайып жатқанын аңғаруға болады. Өйткені атаулы әлеуметтік көмек алушылардың қатары қазірдің өзінде күрт азайған екен. Бағдарламаға сәйкес атаулы әлеуметтік көмекке 41 миллиард теңге көзделген. Бұл ретте біз атаулы әлеуметтік көмекті алушылар контингенті 2,3 есеге едәуір азайғанын көріп отырмыз. 2018 жылы 1,6 миллион адамнан 2019 жылы 670 мың адамға дейін азайған. Мұның өзі оң фактор болып табылады. Өйткені ол халық табысының ұлғайғанын көрсетеді. Бізде күнкөріс деңгейі деген бар. Жыл сайын түрленіп отырады. Биылғы жылы оның мөлшері 28 284 теңгеге тең келді. Кедейлік шегі дегенді естіген боларсыз, ол күнкөріс деңгейінің 40%-ын құрайды. Атаулы әлеуметтік көмек отбасының жан басына шаққандағы табысы осы мөлшерден аспаған жағдайда ғана беріледі. Бізде атаулы әлеуметтік көмек тек қазақстандықтарға ғана емес, босқындар мен шетел азаматтарына да тағайындалады екен. Шынтуайтында әлеуметтік көмек әлеуметтің барлық мәселесін шешіп тастамайды. Ол тек ұлттың көбеюіне, ілгерілеуіне, халықтың әл ахуалының жақсаруына сеп. Осыны
қаперге алған абзал болар. Тізгінді тарттым, өзектігі өзек болар өзгеде мәселелерді алдағы ұзаймыз, бізді қарай жүріңіздер.